Бұл Алматының автобус паркі мыңнан астам экологиялық таза автобустарға жаңартылды. Осыған байланысты алдағы уақытта қалада дизельмен жүретін қоғамдық көлікке тыйым салынуы мүмкін деді шаһар басшысы Ерболат Досаев. Әкімнің айтуынша соңғы 11 жылда 100 троллейбус сатып алынған. Келер жылы тағы 100 данасын сатып алу жоспарланып отыр. Осылайша троллейбус паркі 100%-ға жаңартылады. Ерболат Досаев қалада бей-берекет орналасқан сауда орындары туралы да айтты. Шаһар басшысы 2024 жылы заңды бұзғандарға айыппұл салынады деп отыр. Енді өздеріңіз білесіз, үлкен базарлардың қасында, сырт жағында жиналатын адамдар көп. Осы бірақ енді жұмыстарымызды бітіріп, осындай стационарлық емес сауда орындарын спискін дайындап қойдық. Осы бекіткеннен кейін сол жерлерде жұмыс істеуге болады. Одан кейін бүгін қазіргі жергілік біздің полицейский департаменттің адамдары әкімнен оларға жақын алмайды ғой бүгін. Штраф сала алмайды, басқа не болғаннан кейін, бірақ осы өзгерістен кейін көп өзгерістер ендігі жылы осы қаланды азартамыз деп ойлап отырмыз.